Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалаумалейкум аға. Армысыздар баршаға да. Ассалаумалейкум құрметті көрермен. Біз соңғы видео съемкадан кейін, жаңағы видеодан кейін көп әңгімелер шығып жатыр. Мен сізге сол сұрақтарды қойып шыққым келіп отыр да. Көп комментарий жазылған. Сол комментарийларды төртке бөлдім. Жындылар тобы деп бөлдім. Ақылшылар тобы, құдайшылар тобы, саясатшылар тобы деп бөлдім. Оны мен оңаша отырғанда айта кетерім. Қазір мен сізге сол туындап отырған сұрақтардың негізгілерін айтып кеткім келіп отыр аға, сұрағым. Енді көбінше мына сұрап отырғаны, бұл неғыл деп отыр, түсінбейді да, құдайдан қалай хабар алады дейді да бұл. Тағы да бір жаңағы құдаймен сөйлеуші пайда болды деген сияқты, жынды пайда болды деген сияқты әңгімелер айтып отыр. Негізі құдайдан қалай хабар алуға болады? Соны түсіндіріп кетсеңіз аға. Енді мен көп онша мән бермесем де, арасында енді мына осы жұрттың жалған пікірлерін арасында көріп шығамын. Бірақ енді бұл жерде қандай жағдай болады? Бұл қайта қазір бір жағынан осыған қуану керек. Өйткені қоғам қанша дегенмен алға басып келе жатыр. Халық оянып жатыр. Қазақтайда сана сезім дейді да. Неге айтады? Біз әрбір сөзге бір мән беріп, бір қарамаймыз көп жағдайда. Неге бізге сана сезім деп айтады? Яғни сезім ұйқыда болады. Мінекей сезім ояу болады. Ояу сезім оянған кезде ол санаға айналады мінекей. Осындай жағдайда бұл жағдай бүгін басталған жоқ. Бұл бір аяқ астынан пайда болған жоқ. Бұның қазір мен 15 жылдан асып бара жатырып осындай жағдайға түскеніме, осымен күресіп келе жатқаным алғаш кезде осы қаншама осы адам мына кітап ата жолын кітап жазыла бастады. Яғни хабар келе бастады. Енді сонан бастайық енді. Хабар келе бастады да, сол хабар менен мен жаза бастадым. Сол жазған кезде ол жазу үшін мен енді 8 жыл Құранды зерттедім. Кәдімгі институтта отырғандай, тура сен соны енді әлі де оқимын ғой, бірақ 8 жыл мен енді күнделікті таңертең бір жұмысым Құраннан бастайтын тұғым. Құранды оқимын. Ол Құранды оқуға да себеп осындай мен өзім мына жындылығымнан пайда болды да. Онсы дін дегеніне жақсы біз осы кім өзіміз адам мен өзін тану сияқты жасым 40-тан асқаннан кейін мен өзім өзім үңіле бастадым да. Сол сөйтіп осы ата жолына келіп әртүрлі өзімізді тану жолына түстім. Таныған жоқ мәлі. Бірақ осы ауыз бір құпия бар. Адам неге ауырады? Неге осындай біз жағдайға түсеміз? Қаншам осы енді мен де әйбір жұрт қатарлы еңбек еттім, өнер жолында жүрдім. Енді қол өнерін жақсы меңгердім де табыс таптым, бірақ соның берекеті жоқ. Балдар өсті, қиын жағдайға түстім де енді. Айтқанмен балдар сені түсінбейді. Папа қойшы дейді, біз аманға сай өмір сүріп жатырмыз дейді да. Бірақ енді осының бір кілті бар екенін, осынан шығатын бір жол бар екенін, сол мен жүрегім сезет, соны іздендім. Сосын қай жерде бір енді керемет бір осындай көріпкел шықты десе, соны іздеп баратын едім да. Мен ағана деген сөзге шығып жаттым, мен ағана үш рет барып кездесе алмадым. Бірақ себебім неге, мен оларды көбінесе былай бір сынау үшін баратын едім да, бірден білу үшін емес. Өйткені мына гипноз ды көп зерттеп оқыдым. Черный магия, красный магия, белый магия, мына Виктор Востоктың, Тибеттің еңбектерін, сосын өзімнің ата бабаларымыздан қалған қаншам еңбек осылардың бәрін мен кезінде оқып жүрдім. Мына дәрі шөп шипагерлік нәрселерді зерттедім. Осыдан адамдар қандай әсері болды? Дәрілер жасап көрдім өзім тосыннан. Енді өзімше іздендім да. Дәрілер жасап көрдім, сосын мынау қарамияға деген оның бір жаман нәрсе екенін сонымен жасап көрдім да. Бұл кәдімгі жұртқа жасап, жұртқа болғанда бір кейбіреулі ерегіскенге иә сондай тәжірибе жасап көріп, а мынау болмайды екен деп сондай сөйтіп жасап жүріп, сөйтіп жүріп адамның мысалы кейбіреулердің ойын оқуға болатын екен, немесе соған бір не жасауға болатын, соларды мен енді меңгере бастадым. Бұл енді көп бір жағдайда сосын жұрттың енді тағдырынан хабар беретін да, кейбіреулермен отырып, отырыстың басында отырып бір сөзбен сөз келіп кетсе, қанат қарымды алақанымда кесіп қараймын да айта беремін да, сен пәлен қылыпсың, түгенін сөйтіп көрсем, мен оны әшейін сандырақтап отырмын да әзілменен, қарасам дәл шығады. Соны тексеріп көремін көшеде, басқа жерде. Сосын бұл неге, бұл қандай жағдай, ол құдірет? Мен өзім өзім түсінбеймін. Бірақ айналып келгенде мен оны білмеймін шынында. Бірақ мен кәдімгідей айта беремін, айтсам соның бәрі дұрыс келе береді. Осындай жағдайменен сөйтіп келіп мынау осындай керінше, бірақ мен өмірім
керінше мына Виктор ой кезінде мына Чумак, Кашпировский дегендер шығып жатты ғой. Ол өзі сондай бір заман болды. Сол кездерде иә, сол Сарыөле, сол Сарыөле мына Марат Есенбаев пен мен ол кішкенде ол мен аға деп сыйлап, үйге қонаққа келіп, екеуміз қаншама маған сыйлықтар беріп сөйтіп жүретін да. Мен түсінбеймін, олар неге мені бұлай тартады деп. Сөйтсем бұнда бұл басқа нәрсе тұр екен. Бұнда біздің қазаққа тән, әр адам тегінде біздің ата-бабамыздан мына бақсылық нәрседен, бәрі бақсылықтан тарайды. Солай-солай осы ата жолына келіп, кейіннен осы мына шығармашылық пайда болып, сосын мына алып мен енді зерттеп, осын жаза бастадым. Міне, бірінші солай бір баған бір сондай бір шабыт дейді ма, әйтеуір біреулердің айтуымен осы неге жазбайсың деген айтып жүрген. Соны жаза бастадым. Өлең жазады, сол шабыт береді, сол сияқты. Ол енді өлеңге дейін енді сол сол сияқты. Иә, сол сияқты жазып, енді ана Құранды зерттегенім, пайғамбардың хадистерін, сопылық бәрі зерттеген, енді таңертең таң атпай тұрамын да отырып алып, мынау әлде қолмен жазып, кейін компьютерге үйреніп алып, бас сол компьютермен жаздым. Таңертең тоқтамын, кешке дейін жазамын да. Кешке бірақ тоқтаймын, мен ол кезде ораза ұстап жүрмін. Сосын ойлаймын, мен осы шынымен жынданып кеткен шығармын, не жаздым деп. Келе береді ақпарат. Иә, ақпарат келе береді. Сол ақпаратты енді қайтадан өзім оқып көрсем, қарап отырсам, Құранның әрбір аяттарымен, хадистермен, анау сәйкес ешкім арасынан не таба алмайсың да. Бір саңлау жоқ та. Қарама-қарсы жоқ. Сосын ойлаймын, бұны мен жазған жоқпын. Өйткені бұндай жазуды менде ондай мүмкін емес, өйткені онымен айналыспағанмын. Ол үшін оған жаттығу керек. Оны енді білемін ғой, қанша дегенмін, институтта да оқып көрдік, қанша білімнің жолын соңында жүрдік қой. Мынандай мүмкін емес, мынандай ақпаратты жұрттың бір ай, екі ай жазатынын мен бір күнде жазып тастап отырмын деген. Мен сондай бір нәрсе болды да, бұнда бір құдірет бар, бұл менікі емес деген. Сөйтіп жүріп, енді бірінші сол кітапты шығаруға ниеттендік. Соны құдам айтты, осыны неге кітап шығарып бер. Сондай сол кітапты, енді кітапты сол шығардық, ақиқат бастауы деп. Сол шығарған кезде енді құдам өзі институтта, мединститутта сабақ береді, ол алып та студенттерге беріпті. Мынаның ішіндегілерін қысқартыңдар деп. Сөйтсе қысқартса студенттер айтады, біздің компьютеріміз тоқтап қалады, біз қысқарта алмадық деп. Жарайды деп, оның өзінің енді сол редакциясы бар, еврейлер бар, бір сол соларға апарған екен, мынаны мынандай мына жерін мына алып тастаңдар, шағымдаңдар бейімдерің деді. Сөйтсе сосын шақырып алып, мына еврейлер айтты, мынау дейді, мына кітап не, мынаның ішінде не бар екен мен. Біздің бүкіл редакциямыз несі бұзылып қалды, тоқтап қалды. Біз бұны қысқарта алмаймыз, осылай соны солай шығып кетті ғой. Сол кетті. Сөйтсе ол неге, ол енді мен де өзім түсінбедім, бұл не нәрсе екенін деп. Сөйтіп жүрсе, сөйтсем онда тұрған мынау сол тылсымның үні бар екен әрбір сөзде. Яғни қазір біз сөйлейміз ғой, сөйлегенде біз біліммен сөйлейміз, әртүрлі нәрсемен сөйлейміз да, бірақ бізде ол соның мына Құранның, жаратылыстың, өмірдің таным үні бізде жоқ. Құран үні деген таным ғой, ол тұрған сол үн жоқ. Мысалы жас балаға саған мына ғашықтықтың өлеңін айтқышы, қазір айтқызады да, бірақ сен ол сол жас бала ол ғашықты махаббат айтып тұрғанмен онан сен бәрі әсер ала алмайсың, пәтуа жоқ. Себебі неге? Ол өйткені ол баланың жүрегінен ол шығып тұрған жоқ ана ғашық. Өйткені ол ғашықтықты ол күйіп жанып ол есейген жоқ. Сол сияқты ана әр нәрсенің әнінің де есті бар, есері бар, абай атамыз дегендей сөздің өзінде де сол үніменен, тәжірибеменен, сол өзіңнің өмірдегі алған мына көрген өткен оқиғалармен қабысып тұратын болса, онда адамда бір естілік, бір әсер, қуат болады. Сол сияқты енді Құранның үні қуат деген не? Құран әлемнің тарихы, міне Алланың сөзі. Бүкіл адамзаттан өткен тарихтың бәрі бүге шүгесінен санмен белгілеп қойған, онда қателік жоқ. Мінекей ғиса пайғамбар өлді десе, онда өлмеді дейді, тарға салған жоқ, орнына ауыстырды, онда қателік жоқ. Бірақ біз енді соны Құранды біз өйткені ол заманда өмір сүрген жоқ, біз Құранды біз оның құдіретіне, хикметіне қарап мойындаймыз да. Егер де Құранда хикмет, құдірет болмайтын болса, яғни үні болмайтын болса, біз баяғыда оны пайдаланбаса едік та. Біз қазір қанша түсінбейміз, керек жоқ, біз исламда жоқпыз, бізге ешқандай діннің қажеті жоқ дегенмен де, біз қанша дегенімізді түс көрсек, я бір жағдай жасап, біз ата бабаларымызға Құран оқытамыз. Біз өлетін болсақ, қазір ешкім осында қай қазақ мені барыңдарда я өртеп жіберіңдер, мына күлімді суға ағып жіберіңдер деп айтады? Айтпайды. Қайта өлер алдында жалынады, мен пәлен жерге жерлеңдер деп. Сосын енді қарап отырсаң, қандай осы мен маған Құранның, исламның керек жоқ дегеннің өзінде де
түсіне егер де әкешесі кірсе бір жаман жағдай келсе ол қорқады. Егер де саған сол хабар келсе сені өлім сен алып кетемін дейтін болса сен ертеңіне соны амалын жасай бастайсың. Мінекей қазір енді ол Құранның үні дейміз, енді біз осы Құдайдан хабар дейміз, бар ол не арқылы келеді? Өлім арқылы келеді. Міне өлім арқылы, яғни ақыреттен өлім. Қысқа ақылшылар түсінбейді. Түсінбейтінсе енді ол түсінбейтін себебі ақпарат алуға болады. Енді ол түсінбейді. Ол сен ешқашан да түсіндіре алмайсың оған. Ол мүмкін емес. Өйткені қазір біздің жағдайымыз неге мындай? Біз қазір жастарға осыны бір жастардың бәрін біз ғалым қылдық, ғұлама қылдық, дін қылдық, дінші қылдық, имам қылдық. Тіптен біз қазір әкімге де қып қойдық та. Сөйтіп жастардың бәрі енді ол дұрыс шығар енді бір жағынан. Сөйтіп отырып енді жастарды біз дана қып қойдық. Ғұлама қып қойдық та. Иә, дана қып қойдық. Міне осында тұр, дана қып. Міне енді дана қып қойдық, өзімізбен тең қып қойдық та. Бірақ табиғаттың, жаратылыстың заңы бар өзінің. Табиғаттың, жаратылыстың заңы бар. Ол әр нәрсенің Алла Тағала бүгін тағдыр деген бар да. Біз сол тағдыр жағын, біз соны қазір тағдыр туралы түсінбейміз. Ана балаға Құранда айтып тұр енді. Құран хақиқат қой енді. Кім кім? Құранда айт. Баланы 2 жасқа дейін емізу керек, 40-қа келгенде ақылды алады дейді. Ол неген сөз? Біз 40-қа келгенше соны пайғамбарымыз айтқан, жастық пен әйелдер мастыққа тән деген. Яғни біздің денемізде қара қуаттар көп. Бала кезден төмен жағымыз қара, жоғары жағымыз ақ болып туылады. Мінекей. Сондықтан сол қара қуат деген ол тұрған бізге берген қуат қой, күш. Мінекей. Қара күш, яғни айтқанда. Сол біз қара күшті меңгеруіміз керек. Мына жастарда қазір сондай қуат көп. Оны істеуге еңбек ету керек, мал табу керек, қимылдау керек, барлық нәрсенің бәрін соны меңгеру керек та. Сөйтіп соны қалайды? Соны неге мен басқару керек? Енді соны бір біздің өзіміздің әдебіміз, салтымыз, осының бәрін бұны адам өлтіруге, бұны соғысуға, немесе біреуді жазалауға емес, біз кәдімгі адамдық тұрғыда соны пайдалану керек, күш жұмсау керек. Сөйте-сөйте ол сөйтіп құлаттар бейнеленеді, оны калория дейді. Бірақ ол калория жоғалмайды, біз көлеңке болады. Сөйтіп 40-тан асқаннан кейін, енді қазақта бар, 40-тан асқанда әйел 40 шығарады дейді. Ол неге? Енді біз 40-тан асқаннан кейін ақыл толады деген сөз, біз соның бәрін жұмсап болғаннан кейін өмірге басқаша көзқараспен қарай бастаймыз. Біз өмірдің мәнін түсінуге тырысамыз. Яғни біз 40 жыл бойы қанша дегенмен әйтеуір өмір сүрдік қой. Қуат жинадық. Біз жақсы жаманды көрдік. Егер де бір мынандай жасайтын болсаң, оны арты жаман жылғы екендігін білдік мінекей. Егер де сен ана осы мына арақ шараптың ойын сауыққын жүретін болса, онан сенің өміріңді құртатынын білдік мінекей. Әр нәрсенің өзіміз, әр қайсымыз сол күнә жасадық айналып келгенде. Сол күнәні түсіндік енді. Енді оны, енді артымызда өзімізден бірдей баламыз өсіп келе жатыр. Біз енді балашағын ойлайтын адамдыққа келдік міне. Біз өзіміздің баламыздың болашағын ойламай, біз адамдыққа ешқашан келе алмаймыз мінекей. Уақи арқылы, аян арқылы, енді, қандай ақпараттар келеді? Енді оның бәрі Құранда, бәрі бүге шегесінен жазылып тұрды. Енді осының бәрі өмірдің тәжірибесінде тұрды. Қалай келеді деп біз қазір аспаннан түскенде сұрақ қоямыз. Дәуіт пайғамбары, бүкіл пайғамбарлар өтті, соларға қалай келді? Енді комментарияда айтқан, бұл не пайғамбар ма, соншама? Енді қара, сол балаға, сол айтып отқан балаға сөз сөйлеуді кім үйретті? Мысалы жас бала анау қазір сөз сөйлеуді білмейді. Ол тіл шықпаған әлі. Сен сөйле деген ол сөйлей ме? Өзің ойлаш? Жоқ, сөйлей ме? Сөйлемейді. Сен соған былай сөз сөйле дегенге ол соны айта ма? Айтпайды. Айтпайды ғой. Солай ғой. Ол біз сөз сөйлеп өзі мана меңгеріп сұрай бастаған кезде бар үйретеміз, иә? Жоқ, балам, сен оны былай айтпа, мынаны аты былай болады дейді. Ол өзі сөйлейді. Өзі қалай сөйлейді оны? Құдай сөйлетеді. Соған үн береді. Қараса, мына жас баланы деп періште дейді, айтқаны келеді дейді. Мысалы, кейбір балдар бар, менде мынандай жағдай болды. Немеремді мен қазақша үйреттім. Ешқандай сондай өзі сөйлеп сөйтіп, сосын сөйтіп жүрді, 2-3 жастың маңында ма, кішкентай бесіп теуіп жүрмін. Мен барында балдарға көліктердің бір несі терезесі көтерілмей қалған екен. Соның электр жүйесін көріп жаттым.
Сөйттім де енді оның бәрін бірде қайтылды ғой енді орысша айтқанда. Соны көріп мен балаға айтатын, ананы да қазақша, мынаны да қазақша деп соны маған сұрақ қояды да. Ата, мынаның қазақшасы не, мынаның қазақшасы деп. Сөйтіп кетті, енді ол маған жақындап келеді. Енді мен өзімнен саса бастадым. Немеремнен. Енді келеді де білемін оны. Сұрады да, ата не көріп атсың дейді. Мен айтамын, мынаны жөндеп атырмын деп. Оның аты не, қазақшасы не дейді да. Бірде қайтылды ол. Басқа ойыма түспеді ма? Іздеп атырмын ойымдан. Қол пірді қарайын тіл, бұны қалай айтамын, қазір сұрайды деген менде. Енді құшанда бір егілді тез-тез табалмай атырмын, ойымдың сүйтіп өткенде, келіп үңіліп тұрды да, ата, не істеп атсын дейді да, ой, мұнан жөн деп атын, а, шегесін қарап атсын ба дейді да. Мінекей сонда, үш жасар баладан, сөгізден мен шалқамдан түсірді, сонда Құдай оның аузына салып тұр да. Анау деп, пірді қарайын тіл деген шегеген қойып, мен сасқанды Құдай көріп тұр, оған келіпті салып жүрді аузына. Шеге деп. Шеге ғой енді пірді қайнал деген. Шегесін қарап атсың ба дейді да міне. Сөйтіп мен балдардың өзін үйрене бастадым. Кейде мынау не деп бөтірік сұрақ қойсам, кәдімгі қазақшасын айтшы мынаны десең, мен білмейтін қазақшаны айтып тұрады да. Оған кім үйретті? Міне Құдай деген осылай мінекей. Сонда ол кішкентай ғана белгісі. Яғни баланың есі дұрыс болсын, ақылы түзу болсын, тағдырына байланысты Алла Тағала өз сөзді үйретеді екен. Енді ана баланың тағдыры дұрыс болмайтын болса, біз өзіміздің үйдегі тәрім тәрбиеміз болмайтын болса, керінше о баланы енді жындар үйретеді, боғауыз үйретеді оған. Оны біреуді боқтау үйретеді, неше түрлі сөз үйретеді. Міне көрдің бе? Осылай қып жаратып қойған. Мына сана сезім болу керек. Біз мына жете сананы меңгеруіміз керек. Осыны түсіндіре алмайтын себебіміз қазір айтатын көпшілігінде халқымызда біздің тіптен мына елбасы Назарбаевтан бастап мына осы философтарда жете жоқ. Санан бұл. Жете деген ол не білдіреді? Жете деген енді тек қазақта ғана бұл ұғым бар да. Жете сана деген. Жете деген енді мына ақылдың еркі иммунитет. Ол егер де қазіргі біз жастарымыз жалпы халықта мына білімменен ойланады, біліммен сөйлейді, біліммен көреді. Білім күш ол. Қайрат біздің біз қайрат. Ол ақыл ол жоқ, білімнің ішінде ақыл бар. Керегі бар. Бірақ оның білімнің бәрі ақыл емес. Оның қатесі де бар, терісі де бар, адамға зияны да бар. Бірақ біз соны есім, біз қана бір пәлен ғалым айтты жазды деді ма, соның бәрін ақылғы боламыз. Яғни біз қайрат дейміз қазір. Қайратты осындай дәрежеге жетікті, бірақ бізде ақыл жоқ. Ақылда не болу керек? Бірінші ақылда ұят болу керек. Міне адамдық нәрсе, ұят мінекей. Мынау сосын қазіргі қарасаң, ол ұяттың да өзі Абай атамыз айтқандай, ол екі түрі болады. Бірі өзіңнен шыққан нәрсеге ұйласың да, мынау мияттау, мына киім, мынау жүр, менің жасыма лайық емес па мынау киімім, мен қазақ болдым, тудым ау, мынау осы қалай деген, мысалы біз енді ұялуға білуіміз керек та. Сол сияқты әйел еркектен ұялу керек, еркек әйелден өзің бір соны адамдық, біз онда ұят жоқ қой, енді ұят жоқ қой, ақыл қандай болады? Боқтап жазып отқан ұят жоқ қой. Енді ұят жоқ қой енді, сосын үлкен кісінен алып көріп, ана отырған мейлі ол кім болсын, ол жасы келді үлкен, мен сол үлкеннің алдынан оның кесі бар ау, ертең оның қарғысы маған тиеді ау деп, біз үлкеннен ұялмасақ та сескенуіміз керек та, қорқуымыз керек, Құдайдан қорқуымыз керек та. Өйткені сен үлкеннің бетінен алсаң, еркеңнен сен Құдай сенің ертең балаңды сөйтіп қояды саған. Мінекей. Сен ана әкелі талығы. Қайтып келеді ғой. Бірақ ол ана балада өйткені басынан жаңа отырған сондай айтып отқан, боғаз айтқан, неше түрлі отқан оларда мына әке шешесінен бастап тегі азған ұят жоқ оны. Көрдің бе? Өз тұрмысында ол өзінің әке шешесіне тіл тигізіп отыр айналып отқанда. Өзінен хабар болып беріп отыр. Яғни өзінің тәрбиесін солай көрсетіп отыр да. Ол дұрыс сөйлеуді білмейді. Ол айтып отыр. Енді тек соның білгендей әлем сондай болды. Жаңа құрбақаның деген құдықтың аузынан қарап әлем мынандай деген сияқты. Ол енді адам өмірден алу керек қой. Ол енді бүкіл мысалы ол қазір маған айтып отыр, мен жасым 61-ге келіп қалып қалды, енді ол сонда 61 жасты өзі жасап қойып отыр да. Жетеге кішкене тоқтала кетсек. Енді жете деген ол иммунитет. Мысалы кімде жетесі бар, ол да мына бірінші мына аспен байланысты да. Бірінші әуелі, бірінші мына ұятпен байланысты. Жетесі бар адам, мысалы ұят деген нәрседен былай сезінеді, ұялады. Онда өзі мына тән ашық жүру, тіпті мысалы жетесі бар адам ана отырған әйелдің шалбар киген көзінде жек көріп тұрады.
әйелдің жалаңаш түрген ана көзіске соған жиреніп тұрады. Ол ақылдың иммунитеті. Өйткені ол қарсылық, ананан жамандық келетін, оған өзіне көзіне зиян келетін, ол жете айтып тұр. Жете айтып тұр мінекей. Енді әрі қарай жетемен сананың есігі ашылған кезде, санаға қарай есік ашылған кезде, ол мынау тамақ қазіргі кісі жұрт сияқты көшеден кезігін тойдан тамақ шалмайды. Міне өзің басында келдің, міне сананың есігін аштың, міне бұл сана, енді сен сана мұтының жолында күресіп жатсың, сенде жете бар, басыңнан тақияң тастамайсың, аяқ шеріңді ашпайсың, анау ар ұятсыздықтың өзін жеркеніп тұрасың, жете бар сенде, жете, бірақ енді сананың есігін ашу арқылы жете толады. Көрің бе, бірін-біріне байланып тұр ғой. Енді сен сол сананың есігін аштың, енді санадан қуат алайын десең, саған қазір дұрыс ас беретін адам жоқ. Міне көрің бе, жетен толтыра алмай жатсың. Міне жете санадан сөйтіп барып, жетен толған кезде барып, біз сананы меңгеруге қарай шығамыз. Сана деген сезімнің ояу қалпы. Ондай жағдай, енді бұны ғылым түрде мынандай болады. Жаңа мысал боқтап, әртүрлі сөз айтып, жұрттың жағасын алып жүрген жаңа жастардың алғыда бил қуатын тексеру керек та. Потенция дейді. Яғни сол жастардың, сондай әйелдердің жұмыртқасы өліп қалған, жастардың бел қуаты өліп қалған. Онда кәдімгі хайуан сияқты жыныстық қатынасқа деген құштарлық бәрі де бар да, бірақ ұрығында жоқ олар. Жеті асасынан ажырағандар. Оларды аяу керек қайда. Көрдің бе? Егер де кімде енді бұны ғылыми түрде біз мен ұсынып отырмын ғой. Біздің айтқан сөзімізбен қазір ғалыммен екеуі сәйкес қылайық десек, бірақ бірде бір ғалым, бірде бір қазір қазақтың ел білеуші бұған баруға жоқ.